Вышивкаға арналған эскезіміз мінеке дайын. Бұл эскезі сіздерге мен электронды вариантта беремін. Кез келген ұнаған эскезді алып, осыны қолдансаңыздар болады. Немесе дәл осы эскезді алып, бірде бір қайталап, тігіп шықсаңыз болады. Ең алдымен бізге вышивканы жасайтын материалымыз керек. Менде бұл сетка. Кез келген сетканы алсаңыздар болады. Ең бастысы ол созылмалы болмаған дұрыс. Неке мен фатин сеткасына тігіп жатырмын. Және де бұл жерде әртүрлі варианттар қолданылады. Кейде фатинге суретті салып алып тігетін болады. Но ол кезде сіздің салған суретіңіз селдір болғандықтан дұрыс көрінбейді. Көзіңіз ауырады, әртүрлі светте кішкене қиналасыз. Сондықтан да эскизбен бірге вышивка жасағаныңыз дұрыс. Кейін астыңғы жақтан қағазды жай алып тастай қоясыз. Бұл варианттың артықшылығы, сіз ине жіппен тігесіз, қағазбен бірге қосып, сол кезде ол төзімдірек болады, себебі ине жіпті сіз жиі-жиі ауыстырып түйіндейсіз, сонысымен сіздің тіккен бөлшектеріңіз түйінделіп, кішкене төзімді болады, себебі люнивельский вышивкада барлығы бір ұзын жіппен тігілетін болғандықтан, ол күттей бір жері кейін сөгіліп кетсе, барлығы бірге по цепочке кетіп қалады, маған сонысымен ұнамайды. Және люнивельскийда екінің бірінің қолынан келе бермейді. Бізге үйрену. Енді көріп тұрғаныңыздай видеодағыдай сеткаға эскезіңізді қойып, осылай ине жіппен кәдімгі әрбір жерінен үлкен-үлкен етіп, сіздің эскезіңізге кедергісі жоқ етіп, тігіп шығуыңыз керек. Біз эскезді астынан қойдық, сетканы үстінен қойдық та тігіп шықтық. Және де біз артығымен алдық сеткамызды, себебі менің пәлтісім үлкен. Өзіңізге кішкене дөңгелек пәлтісімен де істесеңіз болады, кімге қалай ыңғайлы. Пәлтісінің үлкен болғаның жақсы жері, оны біз қойып тігіп отыруға ыңғайлырақ болады. Себебі біз төменгі жағынан жібімізді алып шығып отыруға көмектесіп тұруымыз керек. Сондықтан да маған осы үлкен пәлтісі ыңғайлырақ болды. Сонымен қатар круглый пәлтісімен де жұмыс істеуге болады. Дәл осылай бірінші жағын қыстырып алыңыз, инемен қалай ыңғайлы солай түйреп-түйреп аласыз. Екінші жағын түйресіз, тарттырып, прям тартылып тұратындай етіп. Содан кейін вышивкаға кірісеміз. Және де көріп тұрғаныңыздай эскиздің арты қағазын алып тастадық, бізге кедергі келтірмеу үшін. Сонымен біздің вышивкамызды бастаймыз. Пәлтісаға тарттырып қойдық. Енді бізге тігу керек болады. Ине жібімді өткізіп алдым. Қарапайым ине жіппен тігем. Айтқанымдай, мен люнивельский вышивкамен сіздерге сабағын тұрдым. Қалай істеу керек қырсырын, иә? Дәл солай вышивканы техникасын қайталап, бірақ та люнивельскиймен тіге беруге болады. Мен бірақ өзім кәдімгі осындай способты жақсы көремін. Ол прочный, качественный деп санаймын. Енді әркімнің өз еркісі бар, қандай техниканы жақсы көреді, кімге қайсысы больше нравится. Мінекей мен тастарды тігіп, вышивка істеп болғасын, немесе қазірде тігуге болады. Менде осындай тас бар, мынаның шетін обработка істеудің қажеті жоқ, жақсы жері егер осындай мен алсаңыз, тек тігіп қоясыз болды міне. Мұндай тастар алсаңыз, шетіне уже моншақ тігу керек болады, себебі көрініп тұрады иә шетін железкасы. Осында тастарымыз бар, бұны барлығын фурнитурден таба аласыз, качествосы жақсы. Енді әрқайсысы 120 түрлі болуы мүмкін, оптималсаңыз арзанды алуға болады, оны заказ беру керек. Қазір өте көп Қытайдан заказ беретін возможность арзанға, соны қолдансаңыз болады. Енді біздің мындай метражный сваровский тастарымыз бар, метрленген таспаларымыз. Осыларды былай орналастырып тігіп шығамыз. Қажетті жерімізге өлшеп, қиып аламыз.
Мінекей, осылай қиып-қиып аламыз қажетті жерлерімізге. Мысалға, мына жерлердің барлығын ішіне осындай Суровский метрлік тастарымызды метражныйды тігеміз. Өлшіп қиып алдық, енді тігіп алайық. Ең алдымен осы Сваровский ленталарымызды тігіп аламыз. Ол үшін мен сызығымыз тұр. Осы жерге тігетін болғандықтан, осы жерден бір Сваровский мұншақтың біреуі сиятындай орын қалдырамыз. Мынау қажды бөлінген ба? Неге былай түсіндірейін. Мынау біреуі сиятындай орын қалдырамыз мындай. Емналардың араларынан бізге бар болғаны тігіп шығу керек, сонда бекітіледі. Бұл да моншақ тіккен сияқты, бірақ та уже дізіліп тұрған моншақты тігіп шыққан сияқты болады. Мінекей. Осылай айналдырып, барлығын тігіп шығамыз. Жақсылап тұрып, тартып отырып тігеміз. Ары қарай, дәл осы методпен тігіп шығамыз. Мына сызықтың бойымен, осылай сызығымыз қалай тұр, солай дөңгелетіп алып келіп, до конца тігіп шығуымыз керек. Мына Сваровский ленточкалардың тастарын бекітіп тұрған темірлері бар, шошайып тұрады, кішкене соларға ілініп қалуы мүмкін жібін, сондықтан да қолмен көмектесіп отырып тігеміз. И барлық өрнектердің барлығын осылай Сваровскиймен айналдырып шықсақ, өте әдемі болады. Мінекей ішкі жақтарына өрнектің көбіне ішкі жағына салған дұрысырақ, солай әдемілік болады, және де сыртқы жағына пайетканы көбірек қолдануға тырысыңыздар. Дәл осылай мен барлық өрнекті айналдырып тігіп шығатын боламын. Енді ары қарай кеттік. Көріп тұрғандай, біз вышивкамыздың жаңада айтқандай Сваровский метражныйды барлығына тігіп шықтық. Мінекей барлық қажетті жеріне тігіп шықтым. Енді маған мындай хрусталдар керек болады. Осы хрусталдармен жұмыс істеймін, пайеткалармен жұмыс істеймін. Өзіме ыңғайлық үшін осындай жалпақ ыдысқа салып аламын. Мындай стеклярстармен жұмыс істейтін боламын. Одан кейін мындай тастарым бар дегенін, ең алдымен тастарды тігіп шығуды ұсынамын. Мінекей мындай тастарым бар. Осындай менде барлығы золотистый мен серебристый араласқан болады. И золотистыйдың әртүрлі оттенктері болады. Көп цветтерді араластырмаймын. Но сіз әртүрлі цветтерді үйлестірсеңіз болады. Бірақ та бір 3-4 цветтен артық цвет қосудың қажеті жоқ. Реңктермен ойнасаңыз болады. Мысалға менде золотистыйдың коричневыйлау кішкене қосатын боламын. Осындай түстер бар. И өте ашықта, осыдан да ашықта золотистый бар. Вышивкамыз өте әдемі болады. Егер де реңктермен ойнайтын болсақ, және де әрине жемчугтарымызды қосамыз. Жемчугтарымыз да мінекей дайын тұр. Әртүрлі размерде, одан кішкентай размерлер де бар. Соның барлығын қолданатын боламыз. Ыңғайлық үшін барлығын да жақын қылып қойып қойдым. Ең алдымен мына тасты тігеміз. Мына жерге тігіп қоямын. Уже Сваровский тасы бар. Шетінде көріп тұрғандай Сваровский тастармен. Одан кейін әдемілікке уже мындай круглыларын тігетін боламын. Осындай орталарына тігіп шығамын. Немесе бір круглыда жоғарырақ тігуге болады мына жерге. Ал мына үлкен жеріне мындай моншақтар тігуге болады. Бір жеріне келтіріп, оның барлығын уже қарайсыз, сізге қай жеріне тіккен ұнайды, қай жеріне тіккіңіз келеді. Мысалға мына жерге болады, мынаның біткен жеріне
ашық болмау үшін қатты. Оны барлығын әдемілеп, өзі келістіресіз. Қазір осыны тастардың барлығын тігіп шығатын болам. Мына жерге жәнчік қоюға болады. Осыны барлығын тігіп шығамыз. Енді вышивкамыздың тастарын тігуге кірісеміз. Әрине, ол жерде ешқандай техника керек емес. Бар болғаны тігіп шығамыз. Барлық тастардың тігетін тесіктері бар. Қай жерге тіккіміз келеді, сол жерден алып тіге қоямыз. Мінекей. Тесік арқылы тігеміз. Примерно тесіктердің арақашықтығын қарап. Жай ғана тасын тігеміз. Мінекей. Енді мына тастың екінші жағындағы тесік арқылы өткізіп, мына жерге кабектейміз. Жібін жақсылап тартамыз. Жібімізді аккуратно істемесек, мына барлық Сваровский таз барлығының шеттерінде мындай темірлер бар, соған ілім қалуы мүмкін. Сондықтан да аккуратно жұмыс істейміз барынша. Қажетінше тағы да бер жағындағы тесіктерден өткізіп шығуға болады. Бұл жерде көргеніңіздей, былай кіргізуге болады, и былай тігуге болады қайтадан. Былай тігеміз, потом былай тігеміз, чтобы прочнала болу үшін. Мен дәл солай жасайын деп жатырмын. Дәл осылай барлық тастарымызды бекітіп тігіп шығамыз. Қажетінше қатайтамыз. Мінекей, енді кейін қарай тігеміз. Кейін қарай тіктік, келесі тесіктен былай тіктік, бірінші былай тіктік. Тыныш! Мінекей тасымызды орнаттық, алдымен былай тіктік, потом былай тіктік. Яғни тастың алдымен былай тіктік, потом былай тіктік. Себебі бұл жерде тесіктері өте көп, 8 тесігі бар, сол арқылы жақсылап тұрып бекітеміз. Мінекей қажетті тастарымызды тіктік, мына екі тасты алып қалдым, себебі оны кейін мына вышивкалардың барлығын болған кезде осы жерге тігіп өңдейтін боламын. Бұларды кейінге қалдырамын. Енді ары қарай бізде мыналардың барлығын қолданып, вышивкамызды жалғастырамыз. Айтқанда сіздермен барлық материалдарды таныстырдым. Мінекей біздің жібіміз. Тастарымыз, мұншақтарымыз. Мінекей барлық тастар тігіліп тұр. Енді вышивкамызды жалғастырамыз. Енді кәдімгі пайетка, бисерлер арқылы тігеміз. Соларды қолдану арқылы. Мұндай әдістерге салып қойдым. Өте ыңғайлы. Соларды мен өзім сушиден қалғандарын алып қалдым. Сіз сатып алсаңыз да болады, немесе өзіңізге ыңғайлы қолда бар. Әдістарды қолдансаңыз болады. Бұрын мен агуша сондай детский питаниянан әдістарын қолданатынмын. Оларда прочный қақпақтар жақсы жабылады. Айтқандай, зоота бисердің түрлі рассеткаларын қолданамыз. Сонымен қатар ақ бисер де бар менде міне араласында қолдануға. Одан кейін жемчіктің түрлі размерлері бар. Сапақша келген, круглый келген, әртүрлі размерлерін қолданамын. Одан бұлай біз мұндай Сваровский лентаның бәрін тігіп болдық. Барлық бағалы жақсы материалдарды қолданамыз. Бізде бұл жерде, мысалға, чешский бисерлеріміз бар, мінекей көріп тұр.
тұрғанызды Сваровский хрусталдарымыз бар. Тастарымыз неке чешский хрусталдарын үлкені. Сын паяткаларымыз бар. Барлығын қолданып, әдемі вышивка жасайтын боламыз. Вышивка менің екі бөліктен тұрады, симметриялы болғандықтан мен бір бөлігіне алдымен өзім тігіп шығамын. Тігіп шыққаннан кейін екінші бөлігін сізге өзі айтып отырып үйретемін әрбір техниканы. Шығармашылық жұмыс болғаннан соң ең алдымен бірінші өзім тігіп шығуым керек. Моншақтарын үйлестіріп, формасын келтіріп, қай жерге, қай өрнекке қалай дұрыс екендігін барлығын өзім алдына тігіп аламын. Содан кейін сіздерге каждый шагын түсіндіретін боламын.